Армысыздар, Ұлттық арнаның тікелей эфирінде ақпарат, студияда Саламат Умаш, сурда аудармада Шырын Жанғабыл. Агроөнеркәсіптік кешенді дамыту, оның ішінде ішкі нарықты отандық азық-түлікпен қамту үкіметтің стратегиялық міндеті. Премьер-министр Асқар Мамин үкімет мүшелерінің алдында осындай мәселе қойып отыр. Оның ойынша, Қазақстанның агродержаваға айналуына толық мүмкіндігі бар. Бұл ойды Біріккен ұлттар ұйымының өзі қолдап, еліміздің әлемдік азық-түлік хабының бірі болатын қауқары бар деп мойындап отыр. Қазақстанда 2020 жылы ауыл шаруашылығы өнімінің көлемі 5,6%-ға артып, 6,3 триллион теңгеге жетті. Бұл Еуразиялық экономикалық одақ елдері арасындағы ең ірі. Нұр Отан партиясының бағдарламасы бойынша алдымызда ауыл шаруашылығы тауарларын өндіру мен өңдеу бойынша ірі екі жүйелерді құру, субсидия беру жүйесін реформалау, ауылдағы кооперацияны ынталандыру, сондай-ақ ветеринариялық және фитосанитариялық қызметтерді және аграрлық ғылымды әрі қарай дамыту міндеттері тұр. Алматы облысында ішімдік ішкен жүргізуші жол жиегінде тұрған 4 баланы соғып кетті. Үшеуі бірден Шелек аудандық ауруханасына жеткізілді. Қыз балалардың екеуі қазір ес-түссіз жатыр. Оқиға Еңбекшіқазақ ауданының Қорам ауылында болған. 4-ші бала дәрігерлер қараған соң үйіне жіберілді. Ал көлікке мас күйінде отырған жүргізуші қамауға алынды. Оның үстінен қылмыстық іс қозғалды. Ал Қостанай Әулиекөл тас жолының бойында жантүршігерлік жол апатынан 7 адам қаза тапты. Қайғылы оқиға кеше кешкілік Новонежин және Лаврентьев ауылдарының арасында болған. Полиция қызметкерлері апатқа себепші Қостанай жақтан келе жатқан Лексустың жүргізуші екенін айтады. Ол жүк көлігін басып озбақ боп қарсы бағытқа шыққанда өз жолағымен келе жатқан Митсубисиді бетпе-бет кеп соққан. Қазір осы оқиға бойынша қылмыстық іс қозғалып, сотқа дейінгі тергеу жүріп жатыр. Дорожно-транспортное происшествие произошло в светлое время суток. Жол апаты жарық уақытта болған. Күн ғашық, жол тегіс, тайғақ емес. Яғни апат Лексус жүргізушісінің қауіптің жоғына әбден көз жеткізіп алмай, қарсы бағытқа шыққандығынан болып тұр. Жол қателікті кешірмейді. Біз жүргізушілерді барынша мұқият әрі жауапты болуға шақырамыз. Ақмола облысының Шучье қаласында екі бірдей полицейді қағып мерт қылған айыпталушы 25 жастағы Сергей Воронцов 15 жылға сотталды. Айыпталушы өз кінәсін мойындаған жоқ. Қалайда тергеу барысында Сергей Воронцовтың көлікті мас күйінде тізгіндегені, оның жол көлік оқиғасына айыпты екені толық дәлелденді. Үкім заңды күшіне енген жоқ. Естеріңізге сала кетейік, қайғылы оқиға былтыр 15 қазанда болды. Мас жүргізуші қатты жылдамдықпен келіп полиция көлігін соққан. Машинада болған екі тәртіп сақшысы оқиға орнында көз жұмды. Воронцова Сергея Сергеевича признать виновным. Сергей Воронцов қылмыстық кодекстің 200-ші бабы бойынша 6 жылға, 346-ші бабы бойынша 9 жыл 6 айға сотталсын. Екі жазаны біріктіру нәтижесінде 15 жыл жазасын өтейді. Көлік жүргізу құқығынан өмір бойын айырылды. Сотталушы көз жұмған азаматтардың отбасыларына 10 миллион теңгеден моральдық шығын төлеуге міндеттелді. Елордада коронавирус жұқтырғандар саны қаңтар айымен салыстырғанда 33,8%-ға азайды. Бұл туралы қаланың бас мемлекеттік санитарлық дәрігері Сархат Бейсенова мәлімдеді. Қазір ел астанасында 2000-нан астам адам вакцина алды. Вирусқа шалдыққандардың жартысына жуығы жұмыс істейтіндер. Ал оқушылар арасында көбіне қашықтан оқығандар вирус жұқтырған. Жалпы ахуалдың жақсаруына қабылданған шектеу шаралары ықпал етіп отыр. Оқу жылының басынан бастап оқушылар арасында коронавирусты инфекция 1103 жағдайы тіркелді. Оның ішінде кезекші сынып оқушылар арасында 263 немесе 23,8%. Қашықтықтан оқыту бойынша оқушылар арасында 840 жағдай, яғни 76% құрайды. Қазір бизнес қауымдастық тарапынан ашық пилоттық жобасын қолдануға қызығушылық артып келеді. Фитнес-клуб, бассейн және компьютерлік клуб сынды 39 бизнес нысан жаңашылдықты пайдаланып, тиімділігін бағамдап жатыр. Олардың кейбірі былтыр наурыздан бері жұмыс істемеген. Бұған қоса 10-ға жуық қоғамдық тамақтану орны жобаға қатысуға ниет білдірген. QR-код арқылы жұмыс істейтін жоба ғимаратқа келушілер арасынан вирус жұқтырғандарды анықтайды. Мобильдік қосымша адамдардың еркін қозғалысын шектемейді. Аталған жүйе ерікті түрде пайдаланылады. Мемлекет жобаға қатысу үшін ешкімді мәжбүрлемейді. Нұрсұлтан, Алматы, Қарағанды қалалары бойынша тізімді Атамекен кәсіпкерлік палатасы жасайды. 100-ге жуық кәсіпкер қызығушылық танытты. Болашақта жобаға басқа да бизнес өкілдерін кезең-кезеңмен тартуы көзделген. Алматыда бас мемлекеттік санитарлық дәрігердің оқушылары мен студенттердің оқу жүйесіне қатысты жаңа қаулысы шықты. Құжатқа сәйкес жоғары оқу орындары мен колледждердің бірінші курс студенттеріне жатақханаға орналасуға рұқсат берілді. Сондай-ақ штаттық режимде білім алуына да мүмкіндік бар. Алайда студенттер күшейтілген санитарлық талаптарды сақтауы тиіс. Жандарбек Бекшиннің қаулысына сәйкес мектеп оқушыларының да 3-90-ды қалай жалғастыратыны белгілі болды. Енді 300 оқушыға дейінгі мектептерде дәстүрлі форматта оқуға рұқсат етілді. Білім ошақтары санитарлық талаптарды қатаң сақтауға міндетті. Қазір
Алматыда 287 мыңнан астам оқушыны қамтып отырған 278 мектеп бар. Бекшиннің қаулысы бойынша 21 мыңға жуық оқушы мектеп партасына оралады. Бірінші сыныптан бастап 5-ші сыныпқа дейінгі оқушылар ата-аналарының өтініші бойынша сыныптардағы балалар саны 25 адамға дейінгі санитарлық-эпидемиологиялық режимді сақтай отырып, халықаралық мектептерде бірден 7-ші сыныпқа дейін аралас оқыту форматына көшеді. Сондай Алматыдағы кәсіпкерлік нысандар келушілерді QR-код арқылы кіргізе бастады. Қазір ашық қосымшасын қала бойынша 27 мекеме пайдаланып жатыр. Келушіде смартфон болмаған жағдайда мекеме қызметкерлері клиенттің келісімі арқылы ақпараттық жүйенің көмегіне жүгінеді. Талапқа сай сары қызыл түс анықталғандар нысанға жіберілмейді. Қалалық атамекен кәсіпкерлік палатасы пилоттық жобаға қатысатын объектілердің тізімін анықтайды. Олар санитарлық бақылау департаментіне жаңарған ақпараттарды апта сайын жеткізіп отыруы тиіс. Енді елдегі епидахуалға тоқталса, қазір Нұр-Султан мен Алматы қалалары және Ақмола, Атырау, Батыс Қазақстан, Қостанай, Павлодар облыстары сары аймақта тұр. Ал кеше ел бойынша тағы 717 адамның коронавирус жұқтырғаны расталды. 65 адамнан коронавирус пневмониясы анықталып, 2 науқас қайтыс болды. Жалпы пандемия басталғалы 215 мыңға жуық адам COVID жұқтырған. Түркістан облысында карантин талаптары едәуір жеңілдетілді. Бұдан былай мектептерде бастауыш сыныптар толықтай дәстүрлі оқу форматына көшірілсе, мешіттерде жұма намазын оқуға рұқсат етілді. Спорттық шараларды 20%-ға дейін сыйымдылықпен және еске алу шарасын 50 адамнан асырмай өткізуге болады. Сондай-ақ сауда орталықтарының жұмыс уақыты ұзартылып, бильярд клубтарының қызметіне рұқсат берілді. Ал мейрамхана мен дәмханалар сияқты қоғамдық тамақтану орындары түнгі 12-ге дейін істейді. Десе де өңірде тұрғындар той өткізу мен көкпар ұйымдастыруды тоқтатпай отыр. Жыл басынан бері 35 көкпар анықталса, 10 тойхананы уақытша жабуға қатысты құжаттар экономикалық сотқа өткізілген. 4 тойхананың жұмысын уақытша соттың шешімімен бір айға тоқтатты. Кеше ғана мінекей болса, Түркістан қаласындағы 2 тойхананың шешімі шықты. Ал қалғандарында берілген баянат негізінде әкімшілік іс қозғалды. Әлемнің 64 елінде коронавирус жұқтыру оқиғалары көбейіп келеді. Ал планета бойынша мұндай науқастар саны 114 миллионға жақындап, 2 миллион 650 мыңнан астамы қайтыс болған. Мұны бүгін Рейтер агенттігі хабарлады. Оның өзге бір дерегінше, вакциналау науқанына кіріскен мемлекеттер саны 108-ге жетіп, жер шарында кемінде 250 миллионда екпе салынған. Дегенмен бірер күн бұрын дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы ескерткендей, пандемия биылғы жылдың соңында аяқталады деген болжам шындыққа жанаспайды. Сондықтан коронавирустың қорғану шаралары әлі де босаңсымау керек. Мьянма қауіпсіздік күштері әскери төңкеріске қарсы шыққан шерушілерге оқ атып, тағы 9 адам мерт қылды. Осыған дейін демонстрациялар барысында 18 тұрғын қаза тапқан еді. Соңғы мәліметке қарағанда, бүгінгі қақтығыстар кезінде кемінде 30 адам жараланды. Бұл мемлекетте әскери хунта үкіметті ақпанның бірінде құлатып, ел лидері Аун Сан Су Джиді тұтқындады. Қазір демократиялық жолмен сайланған басшылардың жақтастары қамалғандарды босатып, бұрынғы билікті қалпына келтіруді талап етіп жатыр. Елімізде әйелдердің қызмет етуін шектейтін 200-ге жуық мамандық бар. Бұл шектеулер ерлер мен әйелдердің тең құқықтары мен мүмкіндіктерінің мемлекеттік кепілдіктері туралы заңға қайшы. Қыз келіншектердің еңбек жолында әділетсіз қарым-қатынасқа жиі кезігетінде ешкімге жасырын емес. Қандай да бір осындай оқиғаға ұшыраған мамандар қайда жүгінеді? Ахмет Балтанованың бейнематериалында. Жанна заңгер. Осы салада жүргендіктен еңбек жолында әділетсіздікке жолыққан мамандарды жиі кездестіреді. Олардың көпшілігі қыз-келіншектер. Бала күтіміне байланысты жиі сұранып, кезекті декреттік демалысқа шығатындықтан жұмыс берушілер әйел адамды қызметке алғысы келмейді, дейді ол. Мен өзімде мұндай жағдайға тап болғанмын. Әріптесім екеуміз бірдей қызметте отырсақ та, оның жалақысы жоғары еді. Мен басшылықтан себебін сұрасам, ол отбасын асырау керек, ал сені күйеуің асырайды деген жауап алдым. Осындай жағдайға тап болған кез келген маман заң тұрғысынан өзін қорғауға құқылы. Отбасындағы көп жауапкершілік әйел адамның мойнында болғандықтан қызметтік тұрғыда оларды керісінше қолдау керек, дейді заңгер. Еңбек инспекциясына немесе кейбір компанияларда келісім комиссиясы бар. Сол жаққа тіпті болмаса дискриминация ретінде сотқа шағымдана алады. Еңбек кодексінде әйелдер еңбегін пайдалануды шектейтін жұмыстардың тізімі жарияланған. Бастапқыда бұл тізімге 287 қызмет түрі еніп, кейін 191 мамандыққа қысқарды. Өзбекстан мен Украинада мұндай тізім толығымен жойылған. Молдовада тек жүкті, босанған немесе бала емізетін әйелдерге қатысты ғана шектеулер бар. АқШ-та гендерлік шектеулер мүлдем жоқ. Ресей мен Белоруссияда тек 79 мамандық бұл тізімге енген.
Былтыр әйелдер мен жастарға 30% квота беруді көздейтін маңызды шешім қабылданды. Нәтижесінде? Мәжілістің нәтижесін алсақ, бізде 27%, бүгінгі мәжілістегі депутаттарымыз ол әйел азаматтар, 107 депутаттың 27% әйел азаматтар. Ең керемет өзгерістер бізде өңірлерде болып жатыр. Облыстық деңгейді алсақ, мына өткен мәслихат депутаттарының ішінде 15% әйел азаматтар болса, биылғы сайлаудың нәтижесінде бізде әйел азаматтар 27%-ға жетті. Дегенмен саяси мемлекеттік қызметкерлер арасында бұл көрсеткіш әлі де төмен. Жоғары табысты салалар мен квазимемлекеттік секторлардың басшылық қызметінде әйелдер қатарын арттыру керегін президент те қадап айтты. Себебі елімізде қоғамның 22%-ын нәзік жандылар құрайды. Ал әлемдік тәжірибеге көз жүгіртсек, әйелдердің саяси қызметке атсалысуы сол елдің өмір салтына оң әсерін тигізуде. Ағниет Балтанова, Қуан Нұрахын, Бауыржан Бүрлібаев, Қазақстан ұлттық арнасы. Енді азаматтар зейнетақы мен жәрдемақыға кез келген өңірде жүріп өтініш бере алады. Яғни бұрынғыдай тұрғылықты жерінен ғана өтініш жазу міндет емес. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі бұл қызметтің сәуірден бастап іске қоспақ. Саланы цифрландыру арқасында азаматтар қаптаған құжат жинап уақыт жоғалтпайды. Барлығы автоматты түрде жүзеге асады. Алдағы уақытта тіпті зейнетақыны телефонға SMS хабарлама жіберу арқылы тағайындау қарастырылып жатыр. Сондай-ақ мүгедектікті рәсімдеу жұмысы да жеңілдемек. Енді өтініш беруші тек медициналық мекемеге жүгінеді. Қалған процестер ақпараттық жүйелерді интеграциялау арқылы өтеді. Қазір тағы бір жоба дайындалып жатыр. Ол тұрмысы төмен отбасыларды автоматты түрде анықтауға мүмкіндік береді. Отбасының цифрлық картасы азаматтардың деректерін автоматтырған режимде өңдейтін болады. Негізгі мақсат мұқтаж отбасыларға мемлекет тарапынан көрсетілетін қызмет түрлерін проактивте, өтінішсіз және уақытылы қанағаттандыру болатын механизм. Шымкентте жыл соңына дейін мүмкіндігі шектеулі 400 бала оңалтудан өтеді. Бұл туралы Нұрсұлтан Назарбаев қорының директоры Дариға Назарбаеваның Шымкент қаласындағы қамқорлық оңалту орталығын аралау кезінде белгілі болды. Естеріңізге сала кетейік, орталық былтыр елбасының қамқорлық бастамасы аясында ашылған. Мұнда балалар 21 күндік курстан өтеді. Амбулаториялық және стационарлық оңалту тегін. Жалпы осы уақытқа дейін Түркістан облысында мұндай заманауи медициналық жабдықтар тек жеке меншік орталықтарда ғана болған. Дариға Назарбаева Түркістан облысындағы жұмыс сапары аясында инклюзияны қолдау кабинеттеріне де барды. Біздің мақсатымыз әрбір мүмкіндігі шектеулі балапандарымызға, яғни бүлдіршіндерімізге үміт отын сыйлау, ата-аналарының үмітін ақтау, өзіміздің қызметіміз арқылы сәл де болсын мүмкіндігі шектеулі науқастарға барынша көмегімізді, қол ұшымызды тигізу болып саналады. Алаш арыстарын ұлықтауға жергілікті билік құлықсыз. Бүгінде жұртшылық Әлихан Бөкейхан, Ахмет Байтұрсынұлы, Міржақып Дулатұлы сынды бірнеше тұлғаны ғана таниды. Алайда алаш қайраткерлері әлдеқайда көп. 2 жыл бұрын Ақжол партиясы алаш мәдениет және рухани даму институтымен бірігіп белгісіз болып келген 700-ден астам қайраткердің тізімін дайындаған. Тізімге әр өңірдің жергілікті алаштықтары енгізілді. Енді солардың есімдерін көшелерге, мектептерге беру ұсынылған. Бірақ жергілікті басшылардың жауаптары жалтарма. Бұл саяси қателік деген Қазыбек Ися премьер-министрдің орынбасары Ералы Тоғжановқа депутаттық сауал жолдады. Шығыс Қазақстан облысы әкімінің өзіне ғана алаш арманы үшін айқасқан 125 адамның тізімін жібердік. Атап айтсақ, Тұрағұл Абайұлы, Биахмет Сәрсенов, Хамит Тоқтамысов, Жақабай Әтіғұлы, Жұбандық Болғанбайұлы және тағы басқалы. Олардың барлығы еліміздің азаттығы жолында саналы түрде өз өмірлерін құрбан етті. Осы 125 батырдан бір адамның аты ескерілді ме? Жоқ. Ең өкініштісі осындай жағдай барлық облыстар мен қалаларда қалыптасып отыр. Қырғыз президенті Садыр Рапаров Қазақстандағы жалғыз манашы Баянғали Әлімжановқа достық орденін табыстады. Бауырлас қос елдің тарихы, салты, әдебиеті мен мәдениеті біте қайнасып жатыр. Мұндай өнегелісіңіз өзгелерге үлгі болады және көршілес елдердің ынтымағы мен бірлігін одан әрі дамытуға септігін тигізеді, деді Садыр Рапаров. Осындай еңбегіңді асыра бағалап үлкен құрмет, мұндай достық орденін беріп жатқандарыңызға мыңда бір рахмет. Манашы деген ат беріп құрмет көрсеткендеріне мен бұл қуанып, өзімнің қазақтың жырын қандай жақсы көрсем, Манасты солай сүйіп өстім. Мен өмір бойы осыны айтып келе жатырмын. Қазақ эпосын, оның ішінде Жамбыл Жабаевтың шығармаларын халықаралық деңгейде кеңінен насихаттап, терең зерттеу жүргізу қажет. Сондықтан Ресейдегі филологтар екі тілде жинақ шығармақ. Жыр алыбының шығармаларына жаңа көзқарас керек, дейді олар. Қазақ поэзиясының әйгілі тұлғасының өзіндік қайталанбас мәдени тілдік контексті бар. Ол өлеңді жаңа түр, жаңа сапамен байытты. Сондықтан көрші елдің мамандары жыраудың шығармаларын аударуға кіріскен.
Это дало бы совершенно другое бы качество Жамбул Жамбаеву. Бұл Жамбул Жабаевты жаңа ғырынан көрсетерет. Қалың оқырман жыраудың 17 жылдан кейін жазылған шармашылымен жақсы таныс. Кеңес заманда жыраулық дәстүрді дамытты. Лиро-эпикалық поэмалар жанрына да ерекше мән берген. Метафора, бейнелі сөздер мен символдар өлеңдерінде көрініс тапқан. Осы құнды дүниені Евразия кеңістігіндегі оқырманға жеткізу керек. Әзірге осы, алда ауа райы мәліметі.